Шетел шолу өтейік. Италия рецессияға аяқ басты. Мұны осы елдің ұлттық статистика институты сәрсенбінің кешінде хабарлады. Мекеме мәліметіне қарағанда 2011 жылы бұл елдің экономикасы құлдыраудан шығалмаған. Мәселен, былтыр мұнда жалпы ішкі өнім 0,5% азайыпты. Дәл осындай кері кету үрдісі Голландия мен Чехияда да байқалып отыр. Биылғы болжам да көңілге қонымсыз. Италияда өндіріс 2012 жылы 1,5% кемуі мүмкін. Рецессия ешкімге таңсық емес, мұнда оны көпшілік күткені белгілі. Егер әлемде сұраныс биыл артпайтын болса, Италия үшін 2012 жыл қиын болады. Айтпағы мәселесі қаржы рыногын тұрақтандыру оңайға соқпайын деп тұр.